9-шы есепте шеңбердің ішіне 4 бұрыш сызылған. Және төмендегі нұсқалардың қайсысы дұрыс екенін табу керек. Бірінші, шеңбердің ішіндегі 4 бұрыш сызылғанның қасиеттерін жазатын болсақ, онда қарама-қарсы бұрыштары бізде қосындылар 180-ге тең болады. Ол альфа қосылған тетта тең 180, ал бетта қосылған дельта тең 180 градус болу керек. Осы негізгі қасиет. Және біз төртбұрыштардың ішкі бұрыштардың қосындысы 360-ға тең екенін білеміз. Онда А варианты бізде болмайды. Өйткені бұл төртеуін қосын 180 деп қойған. Альфа мен беттан қосын 180 деп қойып, бірақ альфа мен бетта бір-біріне қарама-қарсы бұрыштар емес, сондықтан бұл да дұрыс жауап бола алмайды. Ал альфа мен теттан қосындысы тең, бетта мен дельтаның қосындысы тең деген. Өйткені олар тең, мына жерде қарасаңдар. Екеуі де 180-ге тең, сондықтан тең. Бұл вариант дұрыс болады. Ал бетта мен дельтаның қосындысы тең деп қойып, 90-ға тең деп қойып, бұлардың қосындысы бізде 180-ге тең. Бұл дұрыс емес. Сондықтан тек қана дұрыс жауабы С жауабы болады. Міне есептің жауабы шықты.